1 квадрат шылаушанды алып 10 квадрат жерге жайыстырды Нұрхан. Нұрхан. 10 квадрат жерге жайыстырды. Сол 3 ай мерзімде құдай қаласа толады, тура ана 1 квадраттың тығыздығы сияқты 10 квадратта тығыздық болады да. Ол деген сөз, сіз қазір, например, 150 мың теңгеге 1 квадрат шылаушанды алып жатқан болатын болсаңыз, соны 10 квадратқа жаятын болсаңыз, сол 10 квадратты ол уже 1,5 миллион теңге 3 айда істедіңіз деген сөз. Үстіне да. Міне, соның тығыздығы осындай тығыздыққа жетеді да. Сосын сіз оны уже ары қарай халыққа үйретіп, оны сатып, ары қарай жаңағы сатылымға жібере аласыз. Ол деген сөз, енді есептейтін болсаңыздар, например, 1 квадратқа 1 квадрат қосылса, ол 100% рентабельность білдіреді ғой. 1 квадратқа 1 квадрат пайда болатын болса. Егер 1 квадратқа